Төртінші бөлім. Дыбыстаған Марио. Шымкенттің қыздары зың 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 зың. Блин, надоел уже. А? Крипер, қара. Мынау картадағы ауыл ғой. Ей, мырза, сәлеметсіз. Мырза, сәлеметсіз бе? Артында жалғаш албасты тұр, қаш, қаш. Құтқарыңдар мені, құтқарыңдар, кім бар, құтқарыңдар. Кім? Крипер ма? Ха, ол жағын уайымдамай қойыңыз. Ол қолға үйренген. Мында қараңыз. Ей, Крипер, отыр. Иә, қожайын. Ал енді тұр. Иә, қожайын. Ал енді отыр. Иә. Тұр. Отыр. Тұр. Отыр. Тұр. Отыр. Тұр. Крипер, мен сені жақсы көрем. Хей, айтпадым ба манадан бері адамды қорқытпаймын. Менде де пет бар. Джонни! Тек тағы да емес, өтінем, тек тағы да емес. Мен өзімді таныстыруға ұмытып кеттім. Қарт адаммын ғой, қанша дегенмен, кешіріңдер. Менің атым Нәке, ал бұл үлкен адам Тайни. Ей, Тайни, амандас. Оу, менің атым Стив, ал бұл, бұл Крипер. Ал мынау мұрынбоқ Чарльз, мен оған мұрт бердім. Ол сондай сүйкімді көрініп тұр. Шайқастың уақыты келді. Шайқас? Тайни, осының кім екенін көрсет оларға. Крипер, байқас бол. Қандай ғажап. Жарайсың, Крипер. Ал енді қуатты соққы. Опасым-ай. Тайни енді оның қас-талқанын шығар тез. Жібер, жібер, қожайын. Аха. Крипер. Көмектес. Менің тәтті көтеніме тесуші болма. Менің тәтті көтенім? Менің тәтті көтенім дейді. Менің тәтті не дейді? Көтенім дейді. Ондай да болады екен ау. Голубойлар. Жай ғана жарылып кет. Жарайды, қожайын. Оу. Ал, тем-бетем болған сияқтымыз. Кеттік, достар. Біздің үй қонды. Қараңғы келе жатыр. Міне, осы себепті мен енді долинасына жетуім керек. Нәке, ұят болмады ма, сенің төсегіңе жатып алдым ма? Өтінем, өтінем, жата бер. Қонақсың ғой. Біздің тұқымдарымыз ешқашан ұйықтамаған. Ал мен ана жақтан қалаулым қараймын. Қожайын, мен міндетті түрде сіздің қасыңызда жатуым керек па? Жоқ, әрине, Крипер, дала ұйықтасаң да болады. Дәл осы уақытта мисыздар оларды қалайша жіберіп алдыңдар. Егер де тағы қайталанатын болса, айдаһарға жем боласыңдар. Түсіндіңдер ме? Иә, қожайын. Мына мешоктар суретке күлкілі түседі екен. Инстаграмға салып жіберейін ба? Сал да комментті шіртіп жібер. Мына мешоктарда хипстаграм бар дейсің бе? Онсыз да шіртіп кетеді ғой. Көп оттамай жұмысыңды жаса.